Сәлем достар, армысыздар, құрметті тыңдармандар, арнама қош келдіңіздер. Бізде бүгін жаңа әңгіме. Пікір қалдыра кетсеңіздер, сіздерге қандай жанрдағы әңгімелер ұнайды? Ал кеттік, қабыл алыңыздар. Таңғы сағат 7. Нұржан, тұршы, әйтпесе жұмысыңа кешігесің деп. Айым жай ғана иығынан түртті. Нұржан көзін ашып күлімсірей қарады. Тағы 5 минут. 5 минутыңыз біткен? Таңғы асыңыз дайын деп. Екеу күліп жіберді. Ас үйге кіргенде 7 жасар ұлдары Айсұлтан мектеп формасын киіп сөмкесін арқалап дайын отыр екен. Әке, бүгін футболға бірге барамыз ба? Әрине балам, әкең уәдесінде тұрады. Нұржан құрылыс нысанында қара жұмысшы болып еңбек ететін. Таң атпай жұмысына кетіп, кеш батқанда ғана үйіне оралатын. Жұмысы ауыр болғанмен адал еңбегіне риза еді. Оның бар арманы отбасын ештеңеден тарықтырмау. Алайым бала бақшада тәрбиеші болып жұмыс істейтін. Балаларды ерекше жақсы көретін. Сондықтан бүлдіршіндер де оны өз анасындай жақсы көретін. Екеуі бір-бірін студент кезінен бері сүйіп, 7 жыл бұрын шаңырақ көтерген. Осы уақыт ішінде үлкен байлық жинамағанымен, ең қымбат қазыналары өзара сыйластық пен махаббат еді. Көршілері де Нұржан мен Айымдай тату отбасы ашығар деп жиі айтатын. Кешкісін Нұржан жұмыстан шаршап келсе де, үйге кірген бетте ұлын құшағына алып, Айымның маңдайынан сүйіп қоятын. Үйге келгенде барлық шаршағаным ұмытылады дейтін ол. Үшеуі кешкі асты бірге ішіп ұзақ әңгімелесетін. Айсұлтан мектепте болған қызықтарын айтып күлдірсе, Айым балабақшадағы балалардың тәтті қылықтарын баяндайтын. Сол сәттерде Нұржан өзін әлемдегі ең бақытты адам сезінетін. Нұржан үйдің кенжесі. Оның ата-анасы мен үлкен ағасы Бауыржан ауылда тұрады. Әкесі мен шешесі өмір бойы мал шаруашылығымен айналысып, адал еңбекпен күн көріп келеді. Қазір де қорадағы малдың бар шаруасы Бауыржанның мойнында. Бауыржан үйленген. Ол ата-анасының қолында қалып, туған шаңырақты тастамайды. Әкесі де үйдің үлкені қара шаңырақтың иесі. Сен осы үйдің тірегі боласың деп үнемі айтып отырады. Ал Нұржан үйленген соң, әке шешесі оны қалаға жіберуді дұрыс көрді. Балам, біздің жағдайымызға алаңдама. Малымыз бар, тіршілігіміз бар. Сен қалаға барып еңбек ет. Өсіңдер, өркеңдеңдер. Балаларың жақсы білім алсын. Біз сендердің жетістіктеріңді көргіміз келеді деп ақбатасын береді. Сол күннен бастап Нұржан мен Айым қалада өз тіршілігін бастап кетеді. Нұржан құрылыс нысанында қара жұмысшы болып еңбек етеді. Жұмысы ауыр болғанымен ешқашан шағымданбайды. Ал Айым балабақшада тәрбиеші болып жұмыс істейді. Балалар ерекше жақсы көретіндіктен ата-аналары да оны құрметтейді. Екеуі ай сайын тапқан табыстарын үнемдеп жұмсайды. Артық ақша қалса, болашақта баспана алу үшін жинап қояды. Демалыс сайын ауылға барып, ата-анасының халін сұрап қайтады. Айсұлтан болса, ауылға жеткен атасы мен әжесінің құшағына асығып, қозы лақтың соңынан жүгіріп кетеді. Осындай қарапайым тіршілік олардың өмірін бақытқа толтырып тұрғандай көрінеді. Ешкім бұл отбасының тыныштығын ештеңе бұза алмайтындай әсер қалдыратын. Нұржанның бел омыртқасына ауыр зақым келгені туралы хабар Айымға оңай тимеді. Оның үстіне Айымның өзі де аяғы ауыр еді. Дәрігерлер босануына санаулы апта қалғанын айтқан болатын. Бір жағынан аурухана төсегінде жатқан күйеуі, бір жағынан ішіндегі шаранасы. Не істерін білмей, екі оттың ортасында қалады. Күн сайын ауруханаға барып, Нұржанның жанында отырып жылайды. Ал үйге келгенде ештеңе болмағандай күлімсіреуге тырысады. Бірақ жүрегіндегі қорқынышты ешкімге білдірмейді. Түнде жастығын құшақтап, үнсіз көз жасын төгеді. Я Алла, осы сынақтан аман алып шықшы деп жалбарына береді. Бірақ күйзеліс күн өткен сайын күшейе түседі. Бір күні түнде Айымның іші қатты бүріп ауыра бастайды. Артынша қағанатының жаңағы суы кетіп, дереу жедел жәрдем шақырады. Дәрігерлер уақыт жоғалтпай оны перзентханаға жатқызады. Толғақ мерзімнен бұрын басталған еді. Бірнеше сағаттан кейін Айым кішкентай қызын дүниеге келеді. Қыз әлсіздеу туғанмен дәрігерлердің бақылауында болады. Ал Айымның ойы сәбиінде емес, ауруханада жатқан Нұржанда еді.
Қазір оның жанында кім бар екен, тамағын кім беріп жатыр деген ой маза бермейді. Осы кезде ауылдан Нұржанның анасы жетеді. Келіні мен ұлының жағдайын көріп жүрегі қан жылайды. Балам, жылама. Алла сынақты көтере алатын пендесіне ғана береді. Бәрі жақсы болады деп айымды жұбатуға тырысады. Содан бастап енесі екі жаққа бірдей үлгереді. Біресе перзентханаға келіне келеді, біресе ауруханаға барып ұлының күтімін жасайды. Үйдің шаруасында өзі мойнына алады. Бірақ көңілдегі уайым ешқайда кетпейді. Нұржан жұмыссыз жатыр. Айым декреттік демалысқа шыққан. Үйге кіретін табыс мүлде тоқтайды. Жиналған азын-аулақ ақша күнделікті шығынға жетпей қалады. Сонда айым үнсіз ғана өзінің сырғасы мен неке жүзігін шешіп алады. Оларды ломбардқа өткізіп, қолына тиген ақшаға дәрі-дәрмек, балаларға жөргек пен азық-түлік сатып алады. Жүрегі қан жыласа да басқа амал таппайды. Бұйырса, бәрін қайта аламыз. Ең бастысы аман болайық. Дүние бүгін болмасы ертең табылады деп өзін жұбатуға тырысады. Нұржанның ата-анасы ғана емес, айымның төркіні де қарап қалмайды. Айым үйдің жалғыз қызы, өзінен үлкен ағасы Ербол, жеңгесі Мадина бар. Әкесі Серік мемлекеттік мекемеде жұмыс істейді. Анасы Күләш үй шаруасында. Кенже інісі Шыңғыс та әпкесін ерекше жақсы көреді. Күләш күнде дерлік келіп, немерелеріне қарап береді. Азық-түлік әкеліп, қолдарына аздап ақша ұстатады. Ербол мен Мадина да қолдан келген көмектерін аямайды. Қызы біраз шираған соң, айым бұрынғы бала бақшасына қайта жұмысқа тұрмақ болады. Бірақ оның орнына басқа адам қабылданып қойған екен. Үйге қайтар жолда айымның көңілі түсіп түседі. Сол сәтте есіне қыз күнінде істеген кәсібі түседі. Ол бұрын сұлулық салонында шаштараз болып жұмыс істеген. Бірнеше салонда аралап жүріп, бұрынғы басшысына жолығады. Басшы оны бірден танып, ертеңнен бастап жұмысқа шық, сендей маман бізге керек дейді. Айымның қуанышында шек болмайды. Ал Нұржанның жағдайы да біртіндеп жақсылап келеді. Әлі ауыр жұмыс істеуге болмайды. Бірақ өзі жүріп тұрып, өз қажеттерін өзі өтейтін жағдайға жетеді. Күн сайын таңертең Ербол көлігімен келіп, айымды жұмысына апарады. Кішкентай қызын Күләш пен Мадинаға қалдырады. Кешке қайта алып кетеді. Осылайша жақындардың арасында жас отбасы қиын күндерді еңсеруге тырысып жүреді. Отбасының қолдауының арқасында айым біртіндеп жақсы табыс таба бастайды. Сұлулық салонындағы тұрақты клиенттері көбейіп, үйдің бар шығынын өзі көтеріп жүрді. Балаларына да ешкімнің өкпесі болған жоқ. Айсұлтан мен кішкентай қызын айымның ата-анасы, ағасы, әпкесі және жеңгесі кезектесіп қарап жүрді. Балалар аптаның көп уақытын нағашыларының үйінде өткізетін. Кең үйде емін-еркін ойнап, ештеңеден таршылық көрмей өсіп жатты. Ал Нұржанның денсаулығы күн өткен сайын жақсара бастады. Ол өздігінен жүріп тұрып, үйдің ұсақ-түйек шаруаларын істейтін болды. Бірақ дәрігерлер оған ауыр зат көтеруге де, бұрынғыдай құрылысқа, жұмысқа шығуға да қатаң тыйым салды. Бір күні айым ойланып отырып, құрылысқа қайта бара алмайтын белгілі. Саған жеңілдеу жұмыс керек. Көлік айдасаң қайтеді деді. Нұржан да бұл ойға келіседі. Сөйтіп айым өз атына несие рәсімдеп Нұржанға көлік алып береді. Күніне аз болса да табыс табасың. Ең бастысы денсаулығыңа ауырлық түспесің. Дәрі-дәрмегіңе де, үйдің ұсақ-түйек шығынына да жетіп тұрар деді айым. Осылайша Нұржан такси қызметін бастап кетеді. Екеуі қиындықтың бәрі артта қалғандай үміттенеді. Бірақ дәл сол көлік олардың өміріне күтпеген бір адамның келуіне себеп болатын ол кезде ешкім білген жоқ. Нұржан көлігіні жағдайына ыңғайлап, жабдықтап алады. Беліне күш түспейтіндей арнайы жастық қойып, тұсақ отырғанда ауырсынбауы үшін бар жағдайын жасайды. Дәрігердің айтқаны орындап, ауыр жұмысқа жоламайды. Осылайша такси қызметімен айналыса бастайды. Таңертең жұмысқа асыққан адамдарды тасиды. Күндіз қала ішінде жолаушы алып жүріп, кешке дейін еңбек етеді. Табысы жаман болмайды. Дәрі-дәрмегіне де, үйдің ұсақ-түйек шығындарына да жетіп тұрады. Бір күні Нұржанның тұрақты клиенті пайда болады. Олардың көшесінен екі көше әрі тұратын Сұлуай есімді жас келіншек
күн сайын ауданнан қалаға қатынап жұмысқа барып жүреді. Жақында ғана күйеуімен ажырасып кеткен. Содан бері күні таңертең Нұржан оның үйінің алдына барып, жұмыс орнына жеткізетін болды. Сұлуай өзін күтіп жүретін, әрдайым сәнді киініп, шашын әдемілеп, жеңіл әтір сеуіп шығатын. Заманауи үлгідегі көйлекпен, тізеден жоғары белдемше киіп, сырт келбетіне еркекше мән беретін. Алғашында Нұржан оған жай ғана жолаушы ретінде қарайтын. Бірақ уақыт өте келе, көліктің артқы айнасынан көз еріксіз Сұлуайға түсіп кететін. Оның әрдайым жинақы жүрісі мен тартымды келбеті Нұржанның назарын өзіне аударды бастайды. Ал Сұлуай болса, жүргізушінің өзіне жиі көз тастайтын әлде қайда байқап қойған еді. Сұлуайдың ажырасқанына 1 жылдан асқан. Көпшілік оның мінезі туралы түрлі әңгіме айтатын. Қайын жұртымен де сый салмапты, тілі аш екен, өз пайдасын бірінші қояды. Осындай сөздерді естігенде аз емес еді, бірақ Сұлуай оған ешқашан мән бермейтін. Ол үшін ең бастысы өзіне ыңғайлы өмір сүру. Күн сайын қалаға қатынасудың өз шығын. Сондықтан Нұржанның көлігі оған өте тиімді болды. Бірте-бірте Сұлуай Нұржанмен еркін сөйлесе бастады. Әзіл айтып, жылы жымиып, кейде мақтап қоятын. Нұржан аға, сіздей мәдени жүргізуші көрмеппін. Сізбен жүргенде жолдың қалай біткенде байқамай қаламын. Ондай сөздер Нұржанның көңілін көтеретін. Уақыт өте келе Сұлуай оның назарын өзіне аударудың жолын жақсы меңгерді. Әдемі киініп шығады. Жағымды есту сеуіп, әр кездескен сайын жылы жүзбен сөйлеседі. Нұржан да оған бұрынғыдай жай жолаушы ретінде қарай алмай қалды. Күн сайын таңертең Сұлуайды күтіп, кешке қайта алып қайтуды өзі міндетіне айналдырды. Ал үйде айым күйеуінің дәрілерін уақытында беріп, тамағын әзірлеп, балаларын бағып, отбасын бар ауыртпалығын үнсіз көтеріп жүрді. Бірақ Нұржан мұның бәрін біртіндеп елемей бастады. Оның ойы жиі Сұлуайға ауатын болды. Отбасында өзін күтіп отырған адал жары мен 2 баласы бар екен білсе де, жүрегі бөтен адамның жылы сөзін елтіді. Ал Сұлуай болса, Нұржанның өзіне байланып бара жатқан анық сезіп, оны өз мақсатына пайдалануға кіріскен еді. Бір күні кешке Сұлуай жұмыстан көңілсіз шықты. Көлікке отырғаннан кейін үндемей отырып қалды. Аздан соң көзіне жас алып, өмірде ешкімнен жақсылық көрмедім. Жұмыста да бәрі мені жек көреді. Кейде өмір сүргім де келмейді деп жылай бастады. Ол сөзін аяқтай бере, басын Нұржанның иығына қойып, еңіреп қоя берді. Нұржан оның бұл күйіне жан ашып, жыламашы. Сен жақсы қызсың, бәрі де өтеді. Әлі-ақ бақытты боласың деп жұбатты. Сұлуай осы сәтті пайдаланып, үйге барғым келмей тұр. Біраз қала аралап серуендеп қайтайықшы деді. Нұржан көп ойланбастан келісім берді. Екеуі көлікпен қаланы аралап, біраз уақыт бірге жүрді. Сол кезде жұмыстан қайтып келе жатқан айымның жеңгесі Мадина оларды алыстан байқап қалады. Бірақ аралары едәуір қашық болғандықтан, көліктің ішіндегі адамның Нұржан екеніне анық көз жетпейді. Ұқсайды екен, бірақ қателесіп тұрған шығармын деп ойлады ол. Сондықтан бұл көргені туралы ешкім ештеңе айтпайды. Ал Нұржан болса, Мадинанның оларды алыстап көріп қалған мүлде байқамайды. Ол ешкім көрмеді деп ойлап, Сұлуаймен бірге серуенін жалғастыра берді. Ал Сұлуайдың айласы болса, күн өткен сайын өз нәтижесін бере бастаған еді. Күн өткен сайын Нұржан Сұлуайдың ықпалынан шыға алмай қалды. Бұрын тапқан табысын түгелді үйіне әкеліп айымның қолын ұстататын. Енді бәрі өзгерді. Оның ойы үнемі Сұлуайдың жанында болатын. Жұмыс арасында да, үйде отырғанда да, көз алдына тек Сұлуай елестейтін. Онымен көбірек уақыт өткізуді аңсап, қасында болған әр сәтті асыға күтетін. Сұлуай да осыны жақсы түсінді. Кейде косметикам таусылып қалып еді десе, кейде жұмысқа киетін жаңа көлік алғым келіп жүр деп қоятын. Нұржан еш ойланбастан қалаған алып беретін. Бірде косметикасын, бірде киімін, енді бірде басқа да қажеттерін өтеп жүрді. Сөйтіп күн өткен сайын тапқан табысының қомақты бөлігі Сұлуайға жұмсала бастады. Соның салдарынан бұрынғыдай ақшаны үйіне әкелмейтін болды. Ал айым мұны бірден байқады.
Бұрын айдың соңында қолдарында аз да болса ақша қалатын. Соңғы кездер болса, Нұржанның табысы қайда кетіп жатқанын өзі де түсіне алмады. Бұрынғыдай жұмыс істеп жүрсің бе? Сонда ақша неге жетпей қалды деп бірнеше рет сұрады. Нұржан әр жолы түрлі сылтау айтумен құтылатын. Бірақ Айымның көңіліне күдік ұялай бастады. Ол күйеуінің мінезі ғана емес, ақшаны жұмсауды өзгерген анық байқады. Бұл істің анық-қанығына жетпейінше көңілім тынышталмайды деп іштей шешім қабылдады. Бір күні Айым сұлық салонында клиенттің тырнағын жасап отыр еді. Қасында отырған екінші шебердің клиенті әңгіме бастап кетті. Бізбен бірге оқыған Сұлуай деген қыз бар еді. Күйеуімен ажырасып кеткен. Бірақ соған қарамай бір үйлі баранды еркекті өзіне қаратып апты. Әлгі жігіт күнде косметикасын, әтірін, киімін алып береді екен. Біз бойдағы жүріп ондай жігіт таба алмаймыз. Ал ол ажырасса да тапқан деп күліп отырды. Бұл сөздер Айымның құлағына еріксіз шалынды. Оның көңіліне бірден күдік ұялады. Өйткені ол осыған дейін Нұржанның телефонынан Сұлуай клиент деген нөмірді байқап қалған еді. Әлде әңгімедегі Сұлуай мен Нұржанның клиенті бір адам ба деген ой маза бермеді. Сол күні кешке Нұржан ұйықтап қалған соң, Айым оның телефон ақырын алып ашып қарай бастады. Сұлуайдың нөмірін тауып, Нұржанның атынан хабарлама жазды. Ертең жұмысқа шығасың ба? Жауап көп күттірмеді. Не болды? Сағынып қалдың ба жаным? Осы бір ауыз сөзді оқыған сәтте Айымның жүрегі шам ете қалды. Қолы дірілдеп, көзінен жас ыршып кетті. Бірақ ол өзін қолға алып, сол нөмірді бірден қоңырау шалды. Телефонның ар жағынан Сұлуайдың ерке даусы естілді. Алло, жаным, не болды? Әйелің ұйықтап қалды ма? Неге үндемей тұрсың? Айымның жүрегі қанжыласады өзін ұстап. Мен Нұржанның әйелімін. Оның 2 баласының анасымын. Енді күйеуіме хабарласпа. Әйтпесе бұл істің бәрін жұртқа жариялаймын деді. Мұны естіген Сұлуай бір сәтке үнсіз қалды. Келесі сәтте ештеңе деместен телефонды өшіріп тастады. Ал Айым болса қолындағы телефонды қыса ұстап, өмірінің дәл осы сәттен бастап бұрынғыдай болмайтын іштей сезді. Сол түні Айым көз іле алмады. Таң атқанша біресе жылады, біресе ойланып шықты. Не істерін, қандай шешім қабылдарын білмеді. Жүрегін ең қатты ауыртқаны опасыздықтың өзі емес еді. Нұржанның ең қиын күндерінде оны жалғыз қалдырмаған есіне түсті. Ол төсекке таңылып жатқанда таңнан кешке дейін жұмыс істеді. Балаларын жеткізді. Үйдің бар ауыртпалығын көтерді. Күйеуінің дәрі-дәрмегін алып күтімін жасап, қайтадан аяққа тұру үшін барын салды. Отбасымды қалай асыраймын? Балаларым ештеңеден тарықпаса екен деген оймен күндіз-түн еңбек етті. Ал бүгін сол еңбегінің, сол сенімінің, сол махаббатың аяққа тапталған көрді. Таң ата салысымен Айым Нұржанды оятып жіберді. Телефонды алдына лақтырып. Мына хабарламаларды оқы. Күнде тапқан табысың осыған кетіп жүрген рас па? 2 балаңды сені күтіп бағып қаққан әйеліңнен жаңа танысқан бір әйел артық болып кеткені ме? Деді. Нұржан үнсіз басын төмен салды. Айымның көзіне жас парлап ағып жатты. Сен төсекке таңылып жатқанда сені аяққа тұрғызамыз деп қанша адам еңбек етті. Әке шешем көмектесті. Ағам мен жеңгем қолдау көрсетті. Інім жүгірді. Өз анаң күнде қасыңда болды. Ал мен күндіз-түні жұмыс істеп отбасы үшін жанымды салдым. Ал сен сол адамдардың бәрін үмітін, сенімін бір-ақ күнде аяққа таптадың. Осынша еңбектің қайтарымы осы ма? Айым ашуға булығып, жоғал. Бар сол әйелің қасына бар. Мен сені бұл үйде көргім келмейді. Бұл шаңырақта тұруға енді сенің хақың жоқ, деп айғай салды. Нұржан не айтарын білмей сілейіп тұрып қалды. Оның аузынан шыққан жалғыз сөз: Айым, кешірші. Өтінемін, кешірші. Бірақ бұл жолы кешірім сұраған сөздер Айымның жараланған жүрегін емдей алмайтын еді. Айым ұзақ ойланды. 2 баласының болашағын ойлап, ашуына ерік бермеді. Мен саған соңғы мүмкіндік беремін, бірақ бұл соңғысы. Енді сол әйелмен қандай да бір байланысыңды көрсем,
Не біреуден естісем, сен ешқашан кешірмеймін деді айым. Дауысы дірілдегенмен айтқан сөзін шықты. Әкем бар, ағаларым бар, інім бар. Сенің де атанаң, ағаң бар. Егер осың бәрін білсе, ешқайсы сені ақтамайды. Сондықтан бұл жолы қызымның обалы үшін үндемеймін. Балаларым әкесі өсіп қалмасын деп, осы масқараны ешкімге айтпаймын. Бірақ тағы қайталанса, ештеңені жасырмаймын. Нұржан басын төмен түсіріп, кешірші. Енді қайталанбайды деп, қайта кешірім сұрады. Айым үндемеді. Ол енді бұрындағыдай сенбейтінін, жүрегіндегі сенімнің күл талқан шыққан жақсы түсінді. Сол күннен кейін Нұржан Суайыммен барлық байланысын үзуге тырысты. Хабарламасына жауап бермеді, қоңырауларын көтермеді. Күнде алып беретін сыйлықтары да, ақшасы да тоқтады. Мұны байқаған Сұлуай ашуға булықты. Ол бірден Нұржанға хабарлама жіберді. Кездесейік, сөйлесуіміз керек. Нұржан жауап бермеді. Біраз уақыттан кейін тағы бір хабарлама келді. Егер келмесең, екеуміздің бірге жатқанымызды дәлелдейтін суреттер, видеоларды әйеліңе де, туыстарыңа да жіберемін. Осы сөздерді оқыған Нұржанның өңі қашып кетті. Қолы қалтырап, телефонға ұзақ қарап отырды. Ол айымға енді ғана уәде берген еді. Егер бұл жазбалар расымен тараса, отбасы бір жола күйреуі мүмкін екен түсінді. Амалы қалмаған Нұржан Сұлуайға қысқа ғана жауап жазды. Жарайды. Қайда кездесеміз? Сұлуай экранға қарап мысқылдай жымиды. Ол Нұржанның әлі де өз ықпалынан толық шыға алмаған жақсы түсінген еді. Нұржан амалсыздан Сұлуаймен кездесуге келді. Сұлуай телефонын шығарып бірнеше сурет пен қысқа видеоларды көрсетті. Екеуінің бірге серуендеп жүрген сәттері, құшақтасып түскен суреттері бар екен. Мыналарың бәрі менде сақтаулы, деді Сұлуай, суық жымиып. Егер менің айтқанымды істемесем, осың бәрін әйеліңе, ағаңа, әке шешеңе және әйеліңнің туған туыстарына жіберем. Барлығының байланыс нөмірі менде бар. Нұржанның өңі ашып кетті. Сен менен не қалайсың, деді, олар еңтіл қатып. Сұлуай біраз үнсіздіріп. Мен енді ешкімнің көңілдесі болып жүрмеймін. Не отбасыңнан кетіп маған үйленесің? Ол сөзін аяқтамай тоқтап қалды. Немене, деді Нұржан. Немесе астындағы көліңді маған бересің? Нұржан аң-таң болып қалды. Сенің есің дұрыс па? Ол көлік несиеге алынған. Әйелім өз атына рәсімдеп берген. Оны саған қалай берем? Сұлуай иығын қиқаң еткізіп. Онда өзің таңда. Не отбасың, не көлігің? Нұржан не істерін білмей сасып қалды. Сұлуай сөзін жалғастырды. Маған қысым көрсетемін, қорқытамын, немесе қол көтерем деп ойлама. Ондай болса бірден полицияға арыз жазамын. Сонда өзің әуре боласың. Осы сөздерді естіген Нұржанның ашу бұрқ ете қалды. Қарғыс атсын. Бір сәттік қателігім үшін осынша бәлеге қалдым. Сені кездестірген күнім құрсын. Сен ешкім сүймейсің, тек өз пайдаңды ғана ойлайсың деп ашуға булықты. Ал Сұлуай болса еш саспады. Тыныш сөйле, айғайлама, жұрт естіп қояды, деді де ішінен мысқылдай жымиып қойды. Сол сәтте Нұржан өзінің енді өте қиын таңдаудың алдында тұрғанын анық түсінді. Сұлуайдың қоқан лоққысы Нұржанның берекесін қашырды. Ол бұрынғыдай күліп жүрмейтін болды. Көңілі құлазып, күні бойы үнсіз жүретін. Тіпті тамаққа да тәбеті болмай, басын көтермей жатып қалатын болды. Ал Сұлуай болса күн сайын хабарлама жіберіп, қысымын күшейте түсті. Ойланып біттің бе? Жауабыңды күтіп отырмын. Уақытың аз қалды. Бұл хабарламалардың әрқайсысы Нұржанды одан сайын тығырыққа тірейтін. Не істерін, қандай шешім қабылдарын білмеді. Отбасынан бас тарта алмайтын анық түсінді. Өйткені енді Сұлуайдың шын бейнесін көрген еді. Оның махаббат емес, өз пайдасын ғана ойлайтын адам екенін кеш болса да ұқты. Бірақ көлікті де бере салу оңай емес еді. Ол көлік айымның атынан несиеге рәсімделген болатын. Бір күні айым Нұржанның бұл күйін көріп, мәселенің әлі де аяқталмаған сезді. Ол бірден Нұржанның анасына телефон шалып үйге шақырды. Балаларды сыртқа ойнатып жіберген соң болған оқиған бәрін жасырмай айтып жіберді. Нұржанның анасы естіген сайын көзіне жас алып отырды. Мен
Мұндай жағдайға тап боламыз деп ойламаппын деді күрсініп. Айым болса, ол әйелдің қайда тұратын анықтап қойдым. Сұрастырып, үйінің мекен жайын тауып алдым. Бүгін соған барып сөйлесейік. Бұл мәселені бір жолы шешуіміз керек деді. Нұржанның анасы үндемей басын изеді. Көп ұзамай екеуі көлікке отырып, Сұлуайдың үйіне қарай жол тартты. Ал бұл кездесудің соңы немен аяқталатын ол кезде ешкім болжай алмады. Айым мен енесі Сұлуайдың үйіне үлкен үмітпен барған еді. Ата-анасы бәрін білсе, қыздарын тоқтатар, жөнге салар, қателігін түсіндірер деп ойлаған. Есікті Сұлуайдың анасы ашты. Айым болған жағдайын бәрін сабырмен айтып берді. Нұржанның отбасы барын, екі баласының әкесі екенін, қызының сол шаңырақты бұзуға себеп болып жүрген жеткізді. Бірақ күткен жауап мүлде басқа болды. Сұлуайдың анасы қабағында шытпастан: не бопты? Менің қызым оны зорлап жүрген жоқ қой. Керісінше күйеуің өзі қызығып жүрген шығар. Егер пайдаланған болса, еңбегінің ақысын төлесін. Не болмаса, қызымды алсын деді. Бұл сөздерді естіген Айым мен енесі бір-біріне аңтарыла қарады. Сол кезде үйден Сұлуайдың әкесі шықты. Айым жағдайды оған да түсіндіріп көрді. Бірақ ол да шындықты емес, керісінше қызының сөзін сөйледі. Егер отбасы бар болса, неге менің қызымның соңынан жүрген? Еркек болса өзіне ие болмай ма? Өз күнәсін қызымнан көрмесін деп қысқа қайырды. Айым сол сәтте бәрін түсінді. Бұл отбасынан әділ сөз де, кешірім де күтудің қажеті жоқ еді. Енесі де ауыр көрсініп: жүр қызым, бұлармен сөйлесудің еш пайдасы жоқ екен деді. Екеуі үнсіз сыртқа шықты. Үйге қайтар жолда екеуі де ұзақ уақыт тіл қатпады. Ақыры Айым: енді бұл мәселені сырт адамдар шешпейді. Соңғы шешімді Нұржанның өзі қабылдау керек деді. Енесі үнсіз басын изеді. Сол сәтте Айым телефонды алып Нұржанға хабарласты. Үйге кел. Саған айтар маңызды сөзіміз бар. Бүгін бәріне нүкте қоямыз деді. Телефон ар жағындағы Нұржан үнсіз ғана: жақсы, қазір барам деп жауап берді. Нұржан үйге кірген бойда-ақ жағдайдың оңай емес екенін сезді. Айымның көзі қып-қызыл болып ісіп кеткен, ал анасы үнсіз ғана орындықта отыр екен. Естен кірген Нұржанды көрген сәтте Айым ашуға булығып: сенің кесіріңнен басымызды төмен салдық. Елдің алдында масқара болдық. Осыны қаладың ба деп айғайлады. Нұржан үндемей басын төмен түсірді. Сол кезде анасы орнынан тұрып: сен де ұлың барыңа бүгін ұялдым. Қалай ғана осындай қателікке бардың деді. Дауысы дірілдеп, көзіне жас парлап кетті. Сен төсекке таңылып жатқанда балам аман қалсын, аяққа тұрсын деп Алладан күнде тіледім. Сені бағып қаққан күндерімнің бәрі көз алдымнан өтіп жатыр. Бірақ сен бүгін сол еңбектің бәрін аяққа таптадың. Кейде ойлаймын, осынша масқара болғанша өмір бойы төсекке таңылып жатқан күйінде қалған дұрыс па еді деп көзіне жас алып. Нұржан анасының жүзіне қарай алмай қалды. Анасы өзінің сөзін жалғастырды: ол әйелің саған қалай талап қойғанын да білеміз. Оның көздегені сен емес, сенің ақшаң мен дүниең. Сен оған тек пайда әкелетін адам ғана болдың. Үй іші үнсіз қалды. Біраздан кейін анасы нық дауыспен: ештеңе бермейсің, көлікті де бермейсің. Видео тараса тарай берсін, жұрт ести берсін, өсек айтса айтсын, бәрі уақытша. Бірақ отбасың сақталу керек. Сен әйелің мен балаларың қасында қаласың. Сол сынақтан абыроймен өтсең ғана еркек боласың. Айым да анасының сөзін қостады: мен адал еңбегіммен, маңдай теріммен алған көлікті ешкімге бермеймін. Әсіресе біреудің отбасын бұзуға тырысқан адамға ешқашан бермейін. Ол Нұржанға тіке қарап: егер ертең шындық ашылып жатса, өзім әке шешеме де бауырларыма да бәрін түсіндіремін. Елдің сөзіне де шыдаймын. Бірақ сен енді қандай адам болып өмір сүретінді өзің шешесің. Шындықтың салмағын көтеру де, отбасыңның сенімін қайта ақтау да енді сенің қолында. Нұржан басын төмен салып үнсіз отырды. Сол сәтте ол өміріндегі ең ауыр қателіктің өтеуі бар екен. Бір ғана ойланып қалды ол. Бір ғана шешім бар. Кешір деген сөзбен бітпейтін анық түсінді ол. Сол күннен бастап Нұржан бұрындағыдай қорқып жүрмейтін болды. Анасы мен Айымның сөздері оған күш берген еді. Сұлуай тағы да хабарлама жазды: соңғы рет сұрап тұрмын.
Көлікті бересің бе, жоқ па? Нұржан қысқа ғана жауап қайтарды. Жоқ. Саған беретін бір тиын ақшам да, бір затым да жоқ. Не істеген келсе, соны істе. Қолмен істегенімді мойнымен көтеремін. Ең бастысы отбасым жанымда. Қалғанның бәріне төземін. Бұл жауап Сұлуайдың ашуын туғызды. Ол айтқаннан қайтпады. Көп ұзамай екеуінің бірге түскен суреттері мен серуендеп жүрген видеоларын Нұржанның туыстарына, таныстарына және Айымның жақындарына жібере бастады. Бір күннің ішінде бұл әңгіме ел арасына тарап кетті. Ауылда да, қалада да жұрт әртүрлі сөз айтып өсе көрбіді. Нұржан сыртқа шығуға ұялатын болды. Туыстары оның бұл әрекетін құптамады. Әкесі қатты ренжіді. Ағасы да, ер азамат, ең алдымен отбасын ойлау керек еді. Өз қолыңмен өз абыройың төктің, деп қатты сөкті. Айымның төркіні де болған жағдайға қатты күйінді. Бірақ ешқайсысы Айымды кінәлаған жоқ. Керісінше, оның осы уақытқа дейін отбасы үшін қанша еңбек еткенін айтып, жанынан табылды. Ал Сұлуай болса, сырттай бәрін бақылап, ел ішіне тараған әңгімелерді естіп, өзін жеңіске жеткендей сезінді. Алайда ол бір нәрсені есепке алмады. Өсек уақыт өте басылады. Ал адамның өзінің салдары бір күні міндетті түрде өз алдынан шығатын Сұлуай әлі білмейтін еді. Нұржан да үнсіз қалмады. Сұлуайдың өзіне жазған хабарламаларын, ақша талап еткен сөздерін және қорқытып үркіткен жазбаларын сақтап қойған еді. Қажет болған кезде сол дәлелдерін бәрін көрсетті. Сонда жұрт Сұлуайдың шын мақсаты махаббат емес, ақшамен пайда болған түсінді. Оның ер адамдарды алдап, өз пайдасына пайдалануға тырысқанын білгендерін көзқарасты өзгерді. Уақыт өте келе ел ішіндегі әңгіме де басылды. Өсек те ұмытыла бастады. Нұржан болса, өзіне берілген екінші мүмкіндіктің қадірін түсінді. Отбасыңы сенің қайта ақтау үшін адал еңбек етіп, Айым балаларының алдында бұрынғы абыройын қайтаруға бар күшін салды. Ал Айым қиын сәтте отбасының іргесін сақтап қалды. Кешіру оңай болғанымен, ол күйеуіне соңғы мүмкіндік беріп, балаларын болашағын бәрінен биік қойды. Ал Сұлуай болса, өзінің салдарынан жапаны өзі шекті. Уақыт өте келе оның айналасындағы адамдар да одан сырт айнала бастады. Өйткені өтірік пен пайдаға құрылған қарым-қатынастың ғұмыры ұзақ болмайды. Қазақта не ексең, соны орасың деген сөз бар. Адам біреудің көз жасына қалып, өзгенің бақытына қол сұқса, оның салдары түбінде өзіне қайтып келеді. Сондықтан ешкімнің отбасына ірткі салмайық, ешкімнің ала жібін аттамайық. Бір-бірімізді құрметтеп, адалдықты, сенімді және отбасының қадірін жоғалтпай өмір сүрейік. Әңгімені ұнаған болса лайк басып, пікір қалдыра кетсеңіздер.